Тарихи үдеріс пен әлеуметтік кеңістікте тұлғалардың орнын айқындау арқылы ел болашағына деген сеніміміз арта түседі. Философия ғылымдарының докторы профессор Серік Нұрмұратов Алматыда өткен республикалық дөңгелек үстелде осылай деді. Жалпы философтар бас қосқан іс-шара барысында ұлы ойшыл әл-Фарабидің, Қожа Ахмет Яссауи мен мәшһүр Жүсіп Көпейұлы сынды ұлы тұлғалардың мұрасын кеңінен танытып, жаңа қырларын ашуға басымдық берілді. Өткенде ғана мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мырза Түркістанда өткен құрылтайда тарихи тұлғаларды дәріптеу, мансұқтау туралы айтып өтті. Соған қарағанда сол жерде мынандай бір ой келеді. Болашақта бізде елімізде бейбарыс сұлтан орденін шығару қажет. Ол да бір үлкен өзекті мәселе. Ол күн тәртібінен түспейді, жақында сол да оң шешімін табар деп ойлаймыз.